Kalay bolgan künde de bugüngü tañda psikologiyamız, mentalitetimiz özgörüp bara jatır. Men üşin sol sonday. Өзүмүз өзгөртүп бара жаткан жокпуз ба апай сону? Энди баары ортага байланыштуу кой. Сол ортамыздын өзүн өзгөртүп жаткан ким? Арине өзүмүз. Барлыгыбыз, мисалы Гүлөкөңдүн айтып отурган тәрбиеси, барлык аналар солай тәрбиелей ме? Жок ондой эмес. Ол сондуктан да алагуулалыктын көп болуп жаткан. Сүнгөн калага бирөө келет, бирөө кетип жатат. Онун ар кайсынын ар түрлү. Ону да не кылуу керек сезиндим. Adam dünyaya kelgen kezde jurtun bäri de sanalı sapalı ömür sürgüsü keledi. Bırak onun en negizgi sıra nede? Senin boyunda adami asıl kaset bolu kerek. Senin gün izgilik bolu kerek. Endi bugüngü tañda sol jastarımızga solay tärbiye Gülökön balasının kişkintay kezinden tärbiye berken. Al kazirgi analarımızdın barlığı onda emes ko janım. Onda ne kılam? Tärbiye bäri sakaday say deyip aytuğa bolmaydı jandarım. Ütkeni olardın birü burnundan kele jatkan. Onu menin tıl tabıskansın. Birin-birinin mines kulkuñdu bilesin. Sıylasasın. Ekinci birü jañadan gana kelgen. Oğan özünçe sol patkutu sol neni minezinde adami kasiyetinde körsetkin keled. Ama onun kabıldawı bar. Kabıldamaydı koy. Bugündögilerdin är kim özü özünçe öz minezi, öz oyu, öz kılığı bar. Kazak'tan o bastağı boyundağı asıl kasiyetin bol günde biz umut kaldırıp barajatırmız. Nesin jasıramız onu? Mağın Misala, sol gerek. Sizlerden körşileriniz endi ıngaysızdan atır. Sizler, sizler tanımal tulğastırgın köpşiliğiniz. Sizlerde birinci tamakka şağırsam kelema, koldar bosamaydı jar, kalkın aldığında jürgün kişileri koydu boyutu adı. Birinci, sizler kişine kişipeldik tanıtıp köşlerinizi tamakka şağırsanızdır. O, mınapağımızdı kitele ederden körüp jök. Kişkene bugün jahınlarak ayımınesi koydu özler tartılatın jar sonan giyin de misal? Yok, men köşede jürsem de özün siyahtı Kazak'tın ballarının barlığı tanıp, amandasıp, apa deyip sütüldü. Men de şamamının kelgenişe hiç kimde jatsın baymen. Özü kadırdı gölönü var koy. Kazak'tın jerinin şamanı men jatı jok, anadan artık atı jok. Men şün de sonda, Kazak'tın kay balası bolsa da, men sonu özümünün bir perzentimde solay esipteyim, olar da meni solay esipteyim. Bırak canım barlığının ki bir de yemes koy. Seni oğatın, tüsünetin jan bolsa, seni erekşe seydim. Biz nege keri tartamız, en sizde елдин алдында жүргөн, эл сыйлайтын азаматчасыздар. Энди сиздер керемет десеңиздер, балким мен көрөрмөндөр осуган карап керемет болотун чыгар. Жок, мен түзөлөтүн чыгар энди. Сиздер айткандан кийин. Ал адамдын өзүндө калыптасқан мінезінде болу керек. Дұрыс, осыны оғатын, осыдан қортынды шығаратын жандар да болады. Ей, мыналар немене сөйлеп отыр деп айтатын адамдар да болады. Ол сол кісінің өзіне байласы. Мен өткенге салауат деймін, бірақ бүгінгі таңда жастарымызға, бала бақшада, отбасында, жоғарғы оқу орнында қалай болған күнде де жастарға ана ұлттық рухтағы тәрбие беру керек дегенді айтамын. Жақсы, кеңес аға. Қоса кетейінші сөзіңізге. Мына жерде біз қазіргі бала тәрбиесінде екі нәрсені шатастырып алдық. Бетінен қақпау деген ұғым бар. Сосын бетімен жіберу деген екеуін шатастырып алдық. Қазір кез келген мектеп оқушысы болсын, студент бала болсын, бетімен жіберіп қойдық. Оларға көшеде кетіп барса да, мысалға айтқанда үлкен адамға жол беру, автобусты орын беру, бетіне қарсы келмеу деген нәрсені жаңағы бетін қақпау мен бетімен жіберіп алдық біз қазір. Бетімен қақпаймыз дейміз де, ала берсін, ұстай берсін, ойна келген істесін. Көре берсін. Иә, компьютер ойнаймын, ойнай берсін. Ұялы телефон ба, мә, ойна. Таң атқаннан кеш батқанға дейін оның досы сол. Оның сырласы да теледидар, оның жаңағы бәле құланың бәрі солмен сырласады баламен. Тәрбие қайдан келеді? Тәрбиенің бәрі осыдан басталады. Біз жаңағы осы екі ұғымды шатыстырып алғанның кесірінен осындай нәрсеге ақырын-ақырын кетіп барады. Соған аяқ бастық қазір біз. Жақсы, Мақсат мырза. Апам да бәріңіз дұрыс айтып жатырсыздар негізі. Ауылда мысалға анам келеді, анам үйге келген күні көршілердің бәрі үйде болады негізі. Ол кісі ана көршінің атын, мына көршінің атын, үшінші этажда кім тұрады, төменде кім тұрады, бәрін таниды. Ол келе салысымен ол кісі бәрін амандасып, білмеймін бір 10 күн көпте жатпайды, бір 10-15 күн жатады да ауылға кетеді. 15 күннің ішінде бәрімен танысып, ана көршіні танисың ба, кім қалай болып жатыр дейді. Ол кісі қай көрші еді деймін. Өзіңіз танымайсыз. Үшінші этажда 327 деген деп мысалға сөйтіп айтып жатады. Дегенмен де қариялар, қазыналар осы кісілер ағайынның да, бауырының да, жалпы көршінің де қадірін білетін осы кісілер негізі. Бана жастар енді есін жеп кейін дейді, ата-ананың қадірін балалы болғанда білесің деп кейін білетін шығар деп ойлаймын. Өйткені жас келе. Айтпаңыз.
Жақсы, сіздер енді жетін нан пісірген кезде көршілеріңізге таратасыздар ма? Неге таратпаймын жаным? Енді ол жетін нанның ең негізгі ненің алдыңа қойған мақсатың да сол. Не шақырып соларға ауыз тигізесің, не болмаса сол соларға таратасың. Осында жетін нан пісірген нанды көршілер алмайтын кісілер бар екен. Ондай да өмірде кездеседі. Енді мысалы діні басқа, тілі басқа, қанша көрші дегенмен де оның өде әдеті, ғұрпы, салты басқа. Мысалы мен де, мысалы егер орыстар ненің енді орыс дегілер біреу қайтыс болған кезде олар арақ ішіп жатса, мен оны ішпеймін ғой жаным. Ол сондай әр бір ұлттың өзіндік ерекшеліктеріне де қарау керек. Сыйластық бәрімізге ортақ. Ал ол ортақ. Ал енді жаңағыдай жетін нанды тарату болмаса бір нәрсе, ол енді біздің ұлттық өзіміздің әркімнің өзінің бойына біткен ата заманнан келе жатқан әдет ғұрып салтымыз. Кімге мен зорлаймын? Мен ол нанымды да жейтін адамға, соның осы тие берсін дейтін адамға ғана бергім келеді. Шақырғанды да ауыз тигізгім келеді. Енді тіпті қолын жаймайтын адамға қалай ондай нәрсе жасай? Жақсы, енді біз осы хабарды ұйымдастыру барысында біз мына нәрсені ойладық. Біздің хабарымызды көрген адамдар көршісімен керемет бір қарым-қатынаста болса екен деген ой болатын. Енді біз хабарымызды қорытындыласақ, кеңес аға өзіңізден бастайық. Көрерменге керемет бір сөзіңіз болса, жеткізе беріңіз. Негізі енді бұл жерде жалпы көрерменге болсын, өз арамызда болсын, өз басыма болсын, өз арамызда болсын айтатын жағдай ең бірінші нәрсе. Біздің өзіміздің жаңағы апа асыл апайымыз айтқандай құндылығымыз, ол құндылық бізде қайдан шықты? Ол біздің құндылығымыз шариғаттан шықты, діннен шықты. Демек сол діннен келген нәрсе. Біз бір нәрсені білсек, көршімізбен бәріміз тату болатын едік. Ол не нәрсе? Екімде кім көршісімен тату болмаса, қияметте сұралады сол үшін. Бұл дінде бар, бұл хақ нәрсе. Сондықтан да егер осыны бір ұстансақ, біз адаспаймыз. Көршімізбен өзім үшін араласамыз, өзіміз үшін онымен тату болуға тырысамыз. Өйткені ол қияметте міндетті түрде сұралатын нәрсе. Міне осы қағиданы бір ұстанатын болсақ дінде, онда біз ешқайда адаспаймыз. Балашаға тәрбиесі де бәрі де дұрыс болады деп ойлаймын негізі өз басым. Гүлмир апа, енді ертең көршілеріңізді үйіңізге шақырып шай беретін шығарсыз? Иә, ол ойымда бар әрине. Жалпы көршімен тату тұрғанды өзім жақсы көремін. Жалпы мынау көрші туралы тақырыпта сөйлеп жатқанда біз ауылда көршімен қалада көршіні бір бірімен салыстырып жатқан сияқтымыз. Біз ауылдағыдай көрші бола алмаймыз көршілерімізбен, қанша айтсаң да. Өйткені ауылда ол бұрыннан ата бабамыздан келе жатқан таныс адамдар. Ал енді қалаға келгенде әр жақтан келген адамдар. Олар біз біреусін таныса біреусін танымаймыз. Әр ниеттегі қалай екен, бізбен біздің сөзіміз жараса ма, бес саусақ бірдей емес дейді ғой. Сондықтан ол адамдардың бәрі бірдей емес. Сен өзің ниетіңмен дұрыс ниеттес адамдармен ғана көрші тұрсаң, ол жақсы. Ал енді сен туралы ол дұрыс емес ойлайтын адамдар болуы мүмкін. Сондай адамдармен араласа алмайсың. Жаңа жет желпек таратар кезде шынында да менде бір танитын сонша бір, мысалы 9 этаж үйде тұрамыз да, сонда бір ауылдың адамдары тұрады ғой, былай қарасаң ауылмен ауылдың несімен салыстырып айтсаң, сонда солардың бәрін бір танымаймын, бір 4-5 ақ үйді танимын қазақтар тұратын. Мен соларға жаңағы апарып бірде үйде, олар үйде бірде болады, бірде болмайды. Соны кешке қарай келуін күтіп жүресің, кешке келгенде апарып беремін деп. Мінекей сонда енді айтарым, сіз айтқандай шындығында да бұл көршімен қалай тұрдың деген сұрақ болады екен кейбір дүниеде. Сондықтан қайткен күнде де көршімен жақсы араласып тату татты тұрғанға не жетсін. Күлсімхан апай, мен айтайын дегенім, мына көрші деп жатырмыз. Көрші деген өте бір қасиетті нәрсе. Ең бірінші Тәңірдің тұрғанда дейді, көршіңді көресің дейді. Туысты көрмейсің, көршіңді көресің. Қалың қалай деп. Сол сияқты көршілермен жақсы болу керек. Мына біз сияқты үлкен адамдар балаларына, туыс туғандарына, қарағым ана көршіңді шақыр, ана көршіңе бір шәугім шай бер деп отырса, балалар түсінеді, олар біледі. Сол сияқты осы жастарға да айтатыным, ең бірінші міне туыс туғанды, одан кейін көршілеріңді сыйлаңдар. Көршімен тату болса, ақыры дүниеге барғанда да шығарып салатын көрші. Осы көршілер жүгіріп жатады, ылғи да туыс туған келгенше рас, көршілер жақсыңда да жаманында да түгелінде көрші жүреді. Көршілер аман болсын. Жалпы Қазақстанда көршілеріменен жаман сөйтіп тұрады дегеніміз кішкене жөнсіздеу. Өйткені біздің қазақтың бойындағы асыл қасиеті алысты жақындатып, аразды татуластыру. Сондықтан да бүгінгі таңда Құдайға шүкір қазақ елі әлемге танылып,
Ninde ol yel basımızın kemil sayasatı koy. Degen menen ulttun boyundağı asıl kasiyettin sahtalıp, tek sol kasiyetimizde mına jastarga jetkize bilimiz kerek. Bizdin tanıştığımız da, birligimiz de, dostuğumuz da, ıntımağımız da osu kalıqtın arasındağı bir-birimizdin tüsünüstügümüzden, dostuğumuzdan, silastığımızdan. Sonduktan da o bizde elde Kazak, Alem Kazakistan'dan ülke alıp otur. Men jastarga aytatqanım, sol jastar ata-babanın boyundağı saqtalğan asıl kasiyette arğaray jetildirek, damıtayık. Kazak degen halıqtın atına kir keltirmek, onu saqtay bilek. Sonduktan ıntımağımız, birligimiz eş vaqtta ıntımaq birliktin şegarası buzulmasın dep, sol Kazakistanımız güldere bersin dep. Жақсы. Алтын уақыттарыңызды арнай қиып, осы студиямызға келіп, ұтымды ойларыңызды айтқандарыңызға көп-көп рахмет. Қазақта айтады, туыс атадан, көрші алладан деп. Сондықтан іргелес көршіге қаншалықты құрмет көрсетсек, ол кісілер де бізге соншалықты құрметпен қарайды. Көршін сыйлап жүрейік, шындығы соларда ақтағайын.